Башқұртстанның айтатыны бар ғой, қазақтың тілі әулие тіл. Ол не деген сөз? Яғни қазақтың тілінің өзінде сол біздің дәстүрлі дініміздің әулиелік қасиеті әбден сіңген деген сөз. Оны бір-бірінен бөліп ажырата алмайсың. Мен Лондондағы орталық мешітке кірдім бір күні. Осыдан 20 жыл бұрын ғой деймін. 2003 жыл. Қалдарыңыз қалай деп сұрадым имамнан. Қалымыз өте жақсы деді. Қалай? Ол айтты, Лондонда барлық шіркеулер жабылып жатыр деді. Ал біз оларды сатып алып жатырмыз деді. Сөйтіп бір Лондонның ішінде қазір 90 мешіт жұмыс істеп тұр деді. Және ол жыл сайын көбейіп бара жатыр деді. Сіз ертең жұма намазға келіңізші деді. Дәл мына залда оңшаң ағылшындар тұрады деді. Біз ағылшын тілінде уағыз айтуға мәжбүрміз деді. Соны көзбен көріңіз деді. Мен ертесіне ұшып баратыр едім, ертесіне келе алмадым. Бұларда қазір ислам дінінің ықпалы өте күшті. Сондықтан да исламға қарсы қозғалыс та күшті. Бұл өте қауіпті нәрсе. Біздің дәстүрлі дініміз бұл фанаттардың діні емес еді. Бұл далада еркін өскен қазақ деген халықтың бір ерекше діні еді. Осыны ажырата білу керек еді. Білуіміз керек және де. Біздің дәстүрлі дінімізге шоқ мұралар жүгіретін болсаң, онда сен түгелі менен қазақтың 1000 жыл бойы жасалған мәдениетін жоққа шығаруың керек. Онсыз біздің поэзия да жоқ. Онсыз біздің анау пәленбай ғасыр жырлаған жырауларымыз, ақындарымызды да жоқ ету керек Абайдан бастап. Біздің дәстүрлі мәдениетіміздегі сол анау келе жатқан бүкіл әдебиет лақтырып тастап, сонда қандай біз әдебиет жасауымыз мүмкін бұндай жағдайда? Жасалынбайды ондай әдебиет, болмайды. Сонда сен қандай мәдениетті жасайын деп отырсың, айналайындар? Қандай мәдениетті? Бүкіл дәстүрлі дінімізді суырып лақтырса, онда ана қалған ұлттық құндылықтардың бәрі бытшыт болып кетеді. Бәрі бытшыт болып кетеді. Толстой айтпақшы, саналы адамның түптің түбінде барар жері ислам. Біздің дініміз соңғы пайғамбарға берілген Алла Тағаланың соңғы сөзі екенін ұмытпай қағайын.